облысы Алакөл ауданы Шарал қазақ гимназиясының бастауыш сынып мұғалімі Ахмедиярова Гүлзира Токишовна. Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгін жаратылыстану пәнінен жер және ғарыш бөлімін бастаймыз. Сабағымыздың тақырыбы ғарыш дегеніміз не? Бүгінгі сабақта меңгеретіндерің ғарыш дегеніміздің не екенін түсінесің, астрономияның нені зерттейтінін білесің, жаңа сөздерді пайдаланып, тапсырмалар орындайтын боласың. Ғарыш дегеніміз не? Ендеше балалар, бүгінгі сабағымызда сиқырлы ғарыш әлемі өз құпияларын ашады. Ғарыш бұл шексіз кеңістік, онда ғаламшарлар, жұлдыздар және басқа да ғарыш денелері бар. Ғарыш денелеріне ғаламшарлар, жер серіктері, жұлдыздар, кометалар, астероидтар жатады. Олай болса балалар, осы ғарышты зерттейтін ғылым астрономия деп аталады. Астрономия сөзі гректің астрон, жұлдыз, номос, заң деген сөзінен шыққан. Ол жұлдыздар заңы деп аударылады. Астрономия аспан денелерін, олардың құрылысын, қозғалысын зерттейтін ғылым. Балалар, мына суреттерге қарап, адамдар ежелден астрономиямен не үшін айналысқанын анықтап көрейікші. Әрине, дұрыс айтасыңдар балалар. Адамдар күнді, айды бақылап, алғашқы күнтізбелерді құрастырған. Диқандар болса, күн қай кезде жылып, қай кезде суық түсетінін болжап отырған. Көшпенділер, теңізшілер, аңшылар аспандағы жұлдыздарға қарап, бағытты бағдарлай білген. Балалар, қазіргі кезде де жұлдыздар арқылы бағыт-бағдарды анықтауға болады. Темір қазығы жұлдызы әр уақытта солтүстікті көрсетіп тұрады. Адамдар аспанда шоғырланып тұрған жұлдыздарды көріп, бұл шоқ жұлдыздарға атау берген. Мысалға айтатын болсақ, соқиғыш, таразы, бикеш, тағы да басқа атаулармен атаған. Ғарыш әлемінде күн және 8 ғаламшар күн жүйесіне кіреді. Бірінші Меркурий, Шолпан, Жер, Марс, Юпитер, Сатурн, Уран, Нептун. Күн жүйесінің орталығы. Олай болса балалар, келесі бейнежазбаға назар аударайық. Мұқият болыңдар. Өйткені сол бейнежазбаға байланысты тапсырмалар болады. Күн әлемдегі көптеген жұлдыздардың бірі. Жұлдыз дегеніміз ыстық газ тәріздес. Жұлдыз аралық кеңістікте көп сәуле шашатын сфера. Осы сәулеленудің бірі жарық болып келеді. Ғаламшар көлемі әлде қайда кішірек және суықтау жұлдыздарды айналып жүретін аспан денелері. Жерге жақын орналасқан ғаламшарларды жай көзбен қарағанда, олар жұлдыз немесе жарқырап тұрған нүкте секілді көрінеді. Олар күн сәулесінің әсерінен шағылысып, жарқырап көрінеді. Біз басқа жұлдыздарды айналатын ғаламшарларды көре алмаймыз, себебі олар тым шағын және алыс орналасқан. Біз осындай ғаламшарлардың бар екенін білгенімізге көп уақыт болған жоқ. Шағын аспан денелері кейбір ғаламшарларды айнала қозғалады. Бұндай денелерді табиғи серіктер немесе ай деп атайды. Жердің табиғи серігі ай. Кометалар аспан денелерінің бір түрі болып келеді. Олар кішкентай, тозаң мен мұздан тұрады. Олардың диаметрі бірнеше километрден бірнеше жүздеген километрге дейін жетеді. Біз жерге ең жақын кометаларды ғана көре аламыз. Оларды жай көзбен құралсыз күнге жақындаған кезінде көре аламыз. Кейін комета басынан ауқымды газ шығаратта кометаның құйрығын түзеді. Ғарышта сонымен қатар көптеген шағын денелер бар. Мәселен, қисық пішінді және диаметрі 200 километрден аспайтын планетоидтар бар. Сонымен қатар ғарыш тозаң мен газдардан тұрады. Оқушылар, бейнежазбаны көріп болсақ, тапсырмамызға назар аударайық. Бірінші тапсырма – ғарышта қандай аспан денелері бар. Бұл тапсырмада ғарышта қандай аспан денелері бар екенін анықтаймыз және оларды қатесіз жазып шығамыз. Тапсырманы орындап болсақ, жауабын тексерейік. Жер серіктері, ғаламшарлар, жұлдыздар, кометалар, астероидтар бар екен. Барлығымызда осындай жауап болса, жарайсыңдар. Келесі тапсырмамыз дәптермен жұмыс. Кім жылдам? Жұлдыздардағы әріптерден ғаламшар сөзін құрастыру. Және ол жерде шыққан шоқ жұлдызды сызбамен қосып, атын айту.
Балалар, тапсырмамызды орындап болсақ, жауабын тексерейік. Балалар, бұл шоқ жұлдыз қалай аталады? Жарайсыңдар. Бұл жетіқарақшы деп аталады. Ойлантап тапсырмасына назар аударайық. Ғаламшар сөзінен әртүрлі жаңа сөздер құрау. Жаңа сөздерді құрап, қатесіз жазуға тырысыңдар. Балалар, енді дұрыс жауабымызды тексерейік. Ғаламшар сөзінен бірнеше жаңа сөз жазып қойдым. Сендерде де егерде осындай сөз шығатын болса, жарайсыңдар. Ғарыш әлеміне сапарға шыққан біздің Қазақстан ғарышкерлері де бар екен. 1991 жылы 2 қазанда Тоқтар Әубәкіровтің ғарышқа ұшқан күні Александр Волков және Франц Фибектермен бірге Союз ТМ-13 ғарыш кемесімен ұшырылды. Күллі түркі халықтарының тұңғыш ғарышкері. 2001 жылы Стамбул қаласында түріктің тұңғыш ғарышкері атағын Түркия елі берді. Қазақтың тұңғыш ғарышкері Тоқтар Әубәкіровтен кейін ғарышты бағындырған Талғат Мұсабаев еді. Талғат Мұсабаев ғарышта 3 рет болған екен. 1994 жылы ғарышқа бірінші рет ұшқанда 126 күн ғарышты өткізген. 1998 жылы ғарышқа екінші рет ұшқанда 208 күн ғарышты өткізген. 2001 жылы ғарышқа үшінші рет ұшқанда 8 күн ғарышты өткізген. Айдын Айымбетов 2015 жылы 2 қыркүйектен 12 қыркүйекке дейін экипаж құрамында кеме командирі ресейлік Сергей Волков және Дания корольдігінің астронавты Андрес Могенсен мен Союз ТМ-18М ғарыш кемесінің борт инженері ретінде ғарышқа ұшты. Бүгінгі сабағымызды қорытындылау үшін келесі тапсырманы ұсынып отырмын. Бұл тапсырмада сендер ғарыштық денелердің атын жазып, оларды сипаттайсыңдар. Осы тапсырманың жауабын сендер қаншалықты орындағандарыңды WordPol қосымшасы арқылы біле аламын. Балалар, осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.